салаумалейкум сыйлы телеқараушылар жақсы болсын бүгін бізде студияда қонақты россия журналистер союзының ағзасы белгілі ямағатшылық әрекетшісі альберт яхавич тамакаев салама алейкум альберт Хош келдіңіз альберт ях міне бүгінгі телеберуімізді біз бағысама сүйеміз сіздің жаратушылық жолыңызға міне айтып отысаңыз екен ең алдымен сорама сүйетаным сол сіздің балалық шағыңыз қай жерде мен өзім сосы қарашай шеркеш ерінде он керу бойында орнасқан еңді ярасықлы ауыл орақ ауыл деп айтамыз ерке ауылында туып өскенмін сонда ауыл мектебін оқып алдым. оны босалғаннан соң мен қарашей шеркеш институтына оқуға түстім оны оқып уже бажарғаннан соң мені міне қаладағы ноғай дауысы газетасын әуелгі ленин жолы газетасына шақырылдым корреспондент болып сонда бір кесек сіледім сол ылларда мені ә, көп новай тілдің сырларын қайтып айтайым, көп адамдармен суға ә, сөйліп үйренуге ә, үйрендім деп айтпа боламын сонда язушылық ұсталықларға да аз үйреніп бастадым сөйле ұстаман деп айта алмаймын тек язып басатырмын деп айтпа боламын сондай альберт вич біз білеміз сіз мен әлі бала заманнан алып сіздің язды оқып өскенмін сіз тек журналистика тармағында туы поэзия тармағында да өзіңізді аллаға шүкір атыңызды айттырған адамсыз емді адабиятқа түнеуген адам тусыз сөйткен заманда міне бөлісіп отырсаңыз екен міне яратушылыққа поэзияға бөтенде ятлау жазуға дегенді міне қайдан көңіл табасыз қайдан күш келеді сізге күш келеді яшаудың күнделік яшауынан көрген заттарыңнан яшауда айқасқан адамдардан қайдан білем, оттай жүректі сүю келгеннен ол бар арасында болады ә, яшауда бір қызжырлы затларды. көргеніңді көрсең оға сейірің қалады ол да ойыда қалады и болады момент міне орыс айтқандай муза аңламастан келеді и сол заманда оқын секінде бір қайдан білемін дөрт куплетлі сөздлер босын олар келісіп келеді рифмамен соларды ярастырма шалсамын сөйтіп аз аздан язып басыламын міне бүгінгі күнде неше ятлаудың афтары боласызды ну саны бір 160-тан уже көп деп айтпа боламын ә, менің ятлауларым ақыр түрлі тематикалар біріншілей менің ә, жүрегім ішінде қайнағаны ол менім атам анам оларға язу Менім атамның ақынан да жазғанмын мен асаба деген бір ятлау бар үкон поэма анамға бағысланған мен сырт қалаларда алыста анамнан яшып жүрегім қиланып соныман рас алмай телмен сөйлескен заманда да көп өзімнің балалық қайдан білемін ұл Ә, нелімді борышымды толтыра алмаған бар кенен болса да сол заттарға менде тек бір артта поэма туды анамға бағысланған мен өзім жүрегімнің қайғырғанын сызлағанын анадың маға бергенін анадың кеңжүйрекілігін тіл байлығын сонда айтып озамын сол поэмада бар ә, ауылыма еркен ұрт ауылыма бағысланғанкн ятлау бар сырт қалада жазылғанарым тек тіне мен міне өзімнің бір картамды көруім бір шеркеш ө, не ө, шеркескі киім киіп не, тіп қайдан білемін соны көргенде ол да бір мен оныңда бір ятлау, да бір ұятлау туды деп айтпауға боламын ә, әйтеқболата бөтенде ноғай тілінде жазба үймін Сөйлі біраз өзімді сынаймын ә, орыс тілінде де азаық болы б секілді ол келеді ну мен есіңде болса асан бір сенімен жолыққанда айтқаным асан ятлауларың игі маға ярайды, ну арасында сүюдің да язы есіңде болса ну сені де көремін мен ондай болады арасында ақында ақындады язлар сөйтіп туады машалла өз өзінен сүю мен патриотлық темасы ол ә, белгіісінше ә, өмірлі темалар дайымлық сөйткен заманда машалла төмірлік үктемлікке толады міне айтып отырсаңыз екен сіз ятлау язудан басқа пьесалар язуманды кәрлейсіз. Ә. мен білемін сіз әлі ленин жолы газетасында се заманарда бірар ярқын пьесалар жазған сіздің шыққан да міне пьесалар не пьеса жазу қиын ма пьеса язу әлбетте қиын неге десең мен ер адам болып қысқа аяққылы айқасқан ордын сөзін білмей басында жязып бек беқиланғанын Черкес қаласына мен поызпен уральный поездпен келіп мен сол жылдарда мен бөтінді келіп янасып біздің ә, анайларымыз аптелеріміз, қайде сөздер қайдай арасында ә, ярасықлы болсын құжырлы болсын зат айтады соларды мен диктафонды кісеме салып солардың сөзін жинастырып жүрген заманда болған бірінші пьесамды яшаудың қайдады дерсінде енді бір ә, бек қайтып айтамын сөздің жоқлығынан біраз қиланғанмын сол сөздің оқлығын неден десең мен әр сөзлерді білемін а қысқа ақыл сөзлердің айтпаға ля не деп сөйлегенде аңлап білмеймін соның себеп соларды жинастырып соларды арасына салып барғанмын ну no, язғаннан соң мені тамара борисовна дышекова барды бек ма ярдам еткен мені сөз, мені язу басылған заманда рима бек көп маға күш салған мен қайтып айтпақ ойлаппын оқытушым деп те айтпақ ойлаппын өйкен жолдасым тамара борисовна бек көп менің жазған рукопислерімді нетіп тазалап теріс еткен жерлерімді түзетіп қайтып етпей ойлағын маға аңлатып тұрған пьеса язуда сол қиынлы сөз іздестіру бөтенде пьеса туады а, біреу саға хабарын айтса менде не бір пьеса туған қауғадың құрмандығыды. мінеына книгамда да кітабымда да бар сол сол кітаптың ішінде қалған құрманлығын маға ауылдасым икон ер атайымыз унежев айса абсуа ауылында бала шағында яшағанда хабарлаған еді келіп билегенде олды. сол бала болып анасымен юртында ана, ата, ата қалғанда немесілер билеп солардың ішінде бір ә, ауылда өз бірге оқыған сол so, қысқа аяқы аналарын бірге оқыған қайты эр so, ер қайтып айтайын ер еркек полиция болып зорлық етпеге шалысқанын сол қысқа аяқ немеселермен қайтып от яғасында күрескенін деп айтайын сол so, екі балады тезериден бызып шығарып тауға қашып кеткенін соның so, ақынан жазғамын бар басқа пьесамда яс яуқалар үйленіп ата анаман яс кенчеклер келіп бір тірлік таппай білеміз те әр әйелде түрліше тербиеланады балалар сол тербиеланған балалар түрліше яңы түскен әйелді де бір тірлік таппай екі яс бас қосқан яс бір тірлік таппай иконды үйконі кішкидіай сыйламай орын айтқанын тұңламай, естпей бір быздырылысқан заманларда болып әйелдегі ә бір сыңар ұлларын алыс қалып кеткендер де бар атасынан анасынан айырып ә, сол яшаудың еедеген пиесім, сосындай ә, бізде тиіссіз затларға да бағысланған. тек тіерде бізім ауыл юрт труппасы бізде тұлпар труппасы пьеса салып халық театрының атын бағысыладылар тағы да бар сөйтіп айтаын машалла аше сіз ә, пьесаларыңызда көбісінше мен көремін яшау сораларын тергейсіз шешіп көрсетесіз оқушыларға ол бег игі манелі деп санаймын міне айтып отырсаңыз екен сіз көпыллардың бойында ә, керуи регионларында, яң уренгой қаласында оқытушы болып істейсіз сонымен біргесіне көп коплардың жағында да сіз ямашылық әрекете бадырғасыз мүлді, керуде яшауыңызға қындай айтсаңыз екен керуде я... яшау он басланды 1996 жылда мен кеттім сонда келгенмен мен экологиялық центр деген бір школа бар үшінші номер сонда деріс ем, ә, тарих тарихм не ямағатшылықты үйрету ә, дерсілерін оқытушы болып қ сонда слеп басладым сонда балаларды оқытып елбетте москвадан яков Владимир соколов келіп бізді тербиелап яңғыша дәрістер қалай беріп, ролевой ә, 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 игра деп айтылады, сонсында изатларға үйретті. Емен ә, сонда үйренгінен соң, мені екінші елді 15-ші шоколаға шақырды. Сырт қалаларында 30 жылға енді шілегемен, со 15-ші шоколда 28 жыл сілеп келеді. Бір ел, бірінші елларда бізім регионлардан барған яс-яуқалар, көп қызлар оқуға құлыққа түсселер әлбетте оларға бек қиын олар сонда өздерін орыс халқының ішінде көргезпеі керек биік қайдан білемін ұсталығын ә, тіл шеберлігін ә, не профессионаллығын сол затларды көрсетейік үшін бек шалыспағ керек кеше күндіз ұйқыламай менде сөйтіп соны аңлап сол бірінші жылдан баслап сонда әрекетлеп басыладым. Ә, мен дерслерде көрдім қайды шалысқы яслар қызлар бөтенде біздің ноғай яслар қызлар бар екенім. соны көргенде бір жүрегім қайнап деп айтпа боламын соларға яным ауырып соларды бір жоғары көтерсем екен өзім ноғайымды біз беттен келген яслар қызларды деп бек қайғырып не, не қайзат мен деп бек ойландым сол заматында біздің сол дерс Меканды. мен ілмі ә, несін аштым ә, значит научно общество Үгі. сонда яслар яуқаларды шақырып соларды ілм ізлестірулерін басладық. солармен біздің мектептің ішінде үлкен конференция ұйғынлап соларды ясларды сонда өздерінің табыншыларын ә, яқылап солар өздерінің болымдықтарын орыс халықтың ішінде көкіріклерін өріп, мен, ә, деп көкіріклерін көтеріп мен мынадеймін деп бастадылар көп тек бір ноғайлар орысыларда нелерде соға қызықсынып соны сондай ә, ә, әрекетті бастадым Оннан басқа жыл сайын біз ә, ноғай болсын солай болған оқытушыларымды егі ә, экзамерін ә, беруге әзірлеп бек көп күш саламыз менің құықете таған лейтаған мектебімде бір кесек ұста ноғай қызлар яслар бар ә, бізбеттен барған оқытушылар біріншіле айтқ бола аным амангулова зурида Мұсовна, тамакаева гульнара хызыровна мижева белла муратбиевна агагельдиева Гүлнара ә, умаровна бар ә, біздің ішімізде бек ноғайлар олар ә, бір күнде ноғайдың атын төмен түсірген оқылар тек жоғарылықпен білімділікпен бізді мен өктемсимен сол өзім бірге құл кенмен соның ә, арасында ә, айтайық таным бізде ә, қаламызда біз туған ертімізден еректі яшаймыз соның себеп біз өзіміздің әдетімізді тілімізді ойытамыз деп бек тынышсызланып көп жүрдік сонда біз бір бізден алдын бір болған еді но шашылған еді соңы сонда біз мен міне учредитель болып мен бірге тулемишев деп кім баймырза и кім алакаев қайырбек аюбович үшеуміз қосылысып сөйлесіп біз ноғайдың тілін қайдан білей әдетін олын сақлар үшін атын айттырар үшін үкон общественный ә, ә, организация ұйғынладық сол организацияда ол ә, организацияға яслар қызлар ә, ұста оқытушылар айтпаға міне канглиева мырзият хасановна бізге келді утагонова фатима ә, значит келді бізге көтересте ә, ноғайдың әдетін xalыqqa көргістіп, yurta түзіп, көп яслар даgғ'ыстаннан астраханнан қарамызайдан ораалн әділ халықтан еркин халықтан бізге қосылсып бар байрамларымызды әдет yо'лымызды ә, біздің қаламыздың минстраясына кө'рсетіп тұрдық сонан себеп бізде ә, қайды татым м қайтып айтайын міне татым действительно бір сыйлаған әдет елді сыйлап бір бірін қол ашылап ноғайда айтып айтады бір зат бір адаммен болмайды талақа халықпан талқаылап соны солай сөйтіп сондай әрекеттер етіп тұрдық машала а міне айтып отырсаңыз екен керу регионларында ноғайлар алпысыншы ылдардың ызынан бастап яшайдылар қайдам ямал ненец автономиялық да ханты мансийский округта да сөйткен заманда да мектептерде бүгінгі күнде ноғай балалар оқи ма ноғай тілінде ене сол сұрауға қайтп тіліміз сақлау сұрауына міне бізде бір неде қаламызда бір нланып иин болды онда недің құлықшылары администрацияның құлықшылары да барды бізде михаил атарвич терищенко ол әуелгі ә, бізім департамент образованиядың басшысы келген еді біз ноғайлар міне қайырбек тағыда тағы да сол сорауға үкн мәне беріпап сораулар беріп жауаптар алдық олардан олар бізге деп айтты любой заман программалар ноғай тілінде тізіп значит бізге бересіз біз сізге әр школда любой жерде не ашамыз но өкінішке сол программады түзбегі қайдан білемін я міне туған ерімізден Онда кетпеге біз соңғы жылдарда біраз амал таппадық оны тапқан болсақ біздің әрбір школымызда тіліміз үйренілігі де. Но бізде жолықысылар болады көп көп олығысылар сол біздің общественный организациямызда ә, ветерандар советтің ақсақаллары айқасадылар ол бізде неше бір жылдан бері жасай таған ә, біздің атай атайларымыз ветеранларымыз деп айтпау ерепыз бізде бар ә, міне мұратхан ә, кім канглиева мырзият хасановна ә, қысқааяардың председателі ол бар ясияуқалардың председательдері бар олар әркімі де өз бойынша өз сұрауларын шешіп администрация барадылар халықты ә, көтердіе спорт әрекетін шегеділер сіз білесіз спортта көп ноғай ясларай айқасып бізде үкон ноғай лигасында солай қыраллар арасында болғанда да біздіклер бірінші болдылар деп Ашала. О, ноғай футбол лигасында? Футболында деп, деп, деп. да Итіп болдылар ор бек шалыстылар Машалла. сол зат буын бу болады басқа қыралдар турцияда болады венгрияда болады басқа қыраларда бізде де болады сөйтіп болады әперімбек өктемсимен міне қайтып айтайын міне керуге көшкендер ноғайлардың арасында міне болған заманда міне сіздей әйелдер болсын алла сіз аллаға шүкір сонда көпилардың бойында е әрекет етіп келе атын көтеріп сый иман айттырып сізге алдыда көраймыз енді міне яратушылыққа қайңыз міне сіз редакцияға ленин олға іслеме келген заманда сізді ең біріншілей кім жолықты ең біріншіле мені редакцияға ясырмай айтамын рима исмаиловна етіп алып келген мурадин имам Азиму, келіп әкеліп қолыман сылатқан міне мен саға бір яс яс әкелдім болымлы, ол айтқаныңыздан шығай ақ туа деп мен сол сүйтіп рима айтқанда мен біраз өзім шеклендім өзім болымдыыа сонан себеп ну тартынып біз үйретілгенбіз еке ке айтқан етіп мурадинң имамазивтң берген маға ә, нелерін Қайм боршыларын соны толтырып тұрдым ем ол маған құры корреспонденция жазып тұрмай өнершілік бойын басламай ойлақ досын деп ятылау сүйсең яз сүйсең мен міне басты пьесалар яс басламын. сол so, пьесаларымды орақ ауылында да тоғызыншы майға яслар қызлар салып бір көргістілер сол so, қауған құрманлығын міне тек тектеуерді айтып озды мен яслар режиссер бестов сепери яжгереевич пен қызлар маған бергенер бегалиететіп сағанда оларды мында қайдан білейін бірінші местолар алып ару қыздар бек ұсталықтарын көрсеткендерінде көрдім бек қуандым ол бек керек зат бізге ноғайдың тілін йойту ол бізді бек икон сорау сөйле амында көп яс яуқа біздің россия бойымызда басқа қаралға да түркцияда неде кетеділер солар тілімізді өйтіп бара жатыр ол көтерсін ендіек бізді жүрегімізді тыныш сөйле. сөйлеу күндерде соннан себеп тіл байлығын өйту, халқымызды ойту деп санаймын сонан бері ясяуқа міне басқа қаралларда болсын басқа тыс қалаларда яшайдылар орысша көп айқасадылар сөйлеуге глобализация ұтып барады біздің кішкей ә, халықтарды ә, соннан себеп бір яқтан біз зауқланамыз. Ә, сосы ә, неге ә, современный яшаумен айқасып анда ә, мынды орын тапса үйкон орын тауып ә, атлар айтылса оннан басқа біз қиланамыз сол орын айтқаннан себеп олар тілінде мұтады деп ол бізде консурау құр біздің халықтату, басқа халықтарда да дұрыс міне енді сіз өзіңіздің түзген әйеліңіз ақында айтсаңыз екен бізге мен өтірік айтпасам бір мың тоқсан жетінші жылда түзгенмін мен сол редакцияда құлармды ясырмай айтайым. бізге екі ару ярасық практикант қызлар келділер екі де журналистке оқитын еді біреуі ася біреуі міне фатима болып оларды мурадин әзимз шақырып міне альберт сағай екі солар сенде ярдам етейік сен де соларды қайдан білейм, жазуға осын, қайдан білейм, тілге осын көшіруге осын, үйретіп тұр мен әр заманда да заманым кетпейді деп бір неткен еді солардың ішінде мен көз салып сол сөйлеген яндосыма жүрегім ә, батты деп айтпа боламын Де? соннан себеп бір ұзақ созбай мен өзім сезім білдірдім яндосыма Оға бір бәленше қайта жолығыстым біздің арамызда иконтянды үк, деп айтпа боламын сүю оы сонымен мен әйел түздім ол тоқтамыс ауылында белгілі оқытушы белгілі ә, қайтып айтайын басшы баисова Вануар касаевич ә, ә, нами азизовна учительница ол белгілі учительница солардың тербил қызлары фатима ол да менімен бірге мені ялғыз етпек үшін бірге кетті Дірек болып Дірек болып сол so, сырт қалаларға менің елімді сөйлі үш ясы өседі бір ясым аслан ол жиырма бес ясында газ промда құөтеді ә, электрэнергетик екінші жылы міне техникум құтылжатыр олег ол ә, неде газовый техникум құтылжатыр биыл қалған құлығ өтіп неде ә, практикада сургутгаз ә, промда үшінші бар ясым мен сол ясым туғанда тек міне асан өзім анамның атасы да асан сенің де атаң мен айттым міне яс болсын. асан деп ат бергенбіз кенже апайымыз машалла машала сөйтіп сол жиырма алты жиырма сегіз жылдың ішінде келу қалалардың бірсінде яңы өренгойде яшаймыз бірге құллық етеміз бір оқу мектебінде ол тарихи да, тарихи тарих тергеу оқытушысы нец социальный педагог болып екі борышты да толтырып менімен бірге ілейді машаалла машалла міне сіздің сөзіңіз басыңызды тыңаған заманда ион үктемлікке толады үйрегім ат басында үктемлік не десе керуге кеткен ноғайлардың көбісі тілді мытадылар бір екі ылдан айланып келселер олар уже ә, қайтып орыс тілді қарыстырып басқа тілдерде қарыстырып сөрейұ а сіз маалла міне қарпай анңызктк енді міне альберт ихавич сізге ек тілек бар еді міне сіз қайсы иларда шығардыңыз бірінші кітабыңызды енді сол кітабыңызға кірген атауларыңыздан бір оқып естірсеңіз бізге мен бір мың тоғыз жүз өтірікай жылда бір ой келді саулай Сосы, редакцияда құлық өткен ә, заманларда жазған пьесаларымды астырайым деп бәрі мақалаларымды қайдан білейін очерклерімді кімнің ақын саулай. соларды иыстырғанда іст, бір болды оған маға редактор болып рима Исмайлына Кангливы ә, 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 утемисова ярдам соны қарап и міне ә, ә, яшау толқын дейін, 2018 мың дүние көрді соны міне сонда көп менің пьесаларым бар көшірмелерім бар мен біргесек кесек ілмқұлықшылардың да жазған мақалаларын я, ноғайшадан орысшаға ауызшадан ноғайша көшіргенмен сөйле сөйлегүнде екінші книгада мен кітапты ол интық яртысы оляқ өзім ойланаман сөйтіп ятлаулар яртысы көп ноғай адамлар біз ноғайдың яшауын ярасы құлап шешекейде аттырып жүрген адамдардың ақынан язғаман сонда он мақалам бар ол шөл Тауысы газетасында бір 20 жиырма бес газетасында баспаланып дүния көрген менің атаммен анамын яшауының яшауының қайтып айтаймын өмірі өмір, өмір яшауның бақтысынақынан жязғанмын солардың хабарлағанына ода кірейік сонда ятлаулар ақында айтсаңыз ятлаулар разный түрлі түрлі тематикада мен бөтенде тіл өйтуді, ана тілімізді ойтуға бек жүрегім сызылайды деп айтпаға боламын мен мүні екі мың жиырмаыншы бір қақырас туған тілге күн болған еді тұрғанда бүгін туған күн туған тілдің күні деп байлаң, байырланған күн дегенде менің ойыма міне енді жазғанмын бір ұятлау ә, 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 ана тілім деген соны оқып естірейін ана тілім яшауым торалғасың сен мен сіз, ноғай тілім ошағым яша бұн мен сенсіз бердің бірінші білім сенсіз аяқ баспайман, анам сіндірген тілім сенсіз үнсіз тастаймын туған ноғай тілім Өстірер мен сақлаймын мұтып алған күнімде үрегім мен үрегіммен Қарзына дай тұтамын яңы ноғай сөзілігін, қолға алсам мұтаман, үй ісілерін тізілген сүйтіп сүйдім тілімді өлшем болмас байлығым тілім сақлап әдемнің аң Сосындай сөзлер менім немде арзаманды да туа тұрады Бетенді бек ерегім қиланады ойып бара жатған тілімізге балаларыма да олар орысша сөйлейді Иконым бір аруқ сөйлейді ноғайша екі балам сөйле үйренеді Қайтарам бастан үйренеміз деп айтпа оламан. машалла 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 Алды қайдай темаларға бағыслайыз, ятылауларыңызды міне ятлауларым бағысланған түрлі темаларға бөтенде мен алыста яшап басында да айтып оздым анамға ә, зар болып яшамын ә, ә, деп ол әр ноғай ясылар да экономикалық осал ә, ә, себептіміздің туған ерімізде біз көтерімізде көшіп кеткеміз. и анамыздан атамыздан айырылып соларды сағынып яшағанбыз бөтенде болады сондай шақ біз атасыз анасыз қалған шағымыз ем көп мен ата анамды йтқанда көп ойландым со анам ақтынан келе алмадым Қайды көп ә, бізге ярдам дегендей бізді бесікте бөліп, сүтін емдіріп ару сөзін айтып тіл байлығын үйретіп әдет жолды бізге көрсетіп үйреткен адамдарға біз сосы яшауымыздың несінен себеп оларға бір есет алмай қалғанбыз сондан себеп менің бір ойымда бір кешелердің бірісінде ұйқы қашып ой түсті де әм, мен менімен хабарлас -мен анам деген бір поэмам туды оны мен бек айлақ қайдан білеймін артық деп те санамаймын ол мен язып үйренемін мен бірінші абтларым ну ертең бір міне кітабым шықса оқушылар оқып олға өз нелерін салдырлар деп ойлаымын оценкаларын өз белгілерін өз белгілерін салдырлар и соннан себеп мен кім біледі түзетіліп балырмын алдыға барармын міне оны да оқып бір үзігін оқып естірейін ә, үрек поэмадың міне мынадай балалай мені сүйіп толы сүюмен бердің тәтті ұйқыңды бөліп ана сүтін емдірдің кешелермен ұйқыламай бесігімді тербеттің ауырлықты бойсынмай қанаттарыңды беркіттің ұянғанда сескеніп білбір ырлар -біл ырладың қорқыныштан ыласам бауырыңа берік бастың тәтті сенің иісің деп неше искледің. көңілімді көтеріп көкке ұшырып сүйдің балалай еркелетіп мені сен қоршаладың болғаныңды мол төгіп меннен еш қызғанмадың түз елді маға сайлап таптырдың оны маға яшауды тура аңылап, маслағат еттің маға Яшауда маслағатшы болдың әр заман маға алал ал анам олаушы таптың нәсіп сен маға сүйгін менім жолдасым болдың сен ашауымда ақ жүйріктің яқшылық сағындың сен тек маға қарда яздай яуында бірге болдың сен анам қыста күзде язда боранды еңдің анам яшауда болдың сондай асыл еттің сен бізді яс яныңды аямай олға салдың сен бізді кім білгенді бақтыды, сүйтіп ол ол аяғын, сырт қалада батырып батырды ноғайды, ноғай ясты ағын күн ауысып қара түн кетті атланып айлар таң атты ярық ол күн сондай болды ыллар таптым мында бақтымды орын із үйімді іздеген әйелімді нәсіп болған ерімді не хайыр мен алыста сағындым сені анам кеше күндіз ойымда аяулы менім анам сағынып мен сен мұңайымп қолларымда босалып айып етпе тілеймін алмадым кәрілерімді дейді іске көмілдім қызып күннен күнге алданып атадан қалған қылық ең алдыда ұмтылып сондай сөзлер ентенау ә, ә, ұзын 53 үш болып кепленді. Ә, сол менім жүрегімнің сезімін анаға қайдан білейім, қилағанын ә, сосы пайымады. соңына мен айтамын қайдан білейім, алыс қаладан асығып ол терміліп ауырып жатқанда босағаға келіп ығылғаным машкүлмін Язамын. ол әркімнің де ноғайдың әдемілері алыста тұрғаннан әркімнің де ауруы сы сондай затлар туады оқын секінде. аперім альберт ха машалла бек сүйіп тыңдадым мен сосы поэмадың үзігін аша поэмада алла бұйыртса енді яңы кітап шыққанда да оқиық бауырымыз тосынша турасын айтқан заманда ақ күйректен ақ ниетпен жазылған әрбір сөзіңіз шықтай таза машалла терең мәнерлі оқушыларға да бек пайдалы болар алла бұйыртса енді яң кітабыңыз шыққан заманда да бір олғысармыз келгеніңізге сау болыңыз сізге жаратушылықта тек көп еіслерді көпаймн сау болыңыз сыйлы телеқараушылар бүгін бізде қонақта болды россия журналистер союзының ағзасы белгілі ямағатшылық әрекетшісі альберт якаевич тамакаев альберт яквич сау оғыңыз кегеніңізге алдыда көп болар деп сенемін көп ғары етіміздер. амен сізбен сыйлы Яқшылық yқылықпан қалыңыз